Түркістан облысының әкімі Жансейіт Түймебаевтың төрағалығымен облыс әкімдігінде кеңейтілген мәжіліс өтті. Күн тәртібінде көп балалы аналар мен жағдайы төмен отбасыларға көмек беру мәселесі қаралды. Басқосуда әлеуметтік сала бойынша атқарылып жатқан жұмыстар туралы облыс әкімінің орынбасары Ербол Садыр баяндама жасады. Мәліметіне сәйкес 2018 жылы нәтижелі жұмыспен қамтуды және жаппай кәсіпкерлікті дамытудың 2017-2021 жылдарға арналған еңбек мемлекеттік бағдарламасы шеңберінде 69,7 мың адамға жұмыспен қамту шаралары көрсетілген. Бұл жұмыстардың осы жылы да жалғасын табатынын айтқан облыс әкімінің орынбасары 2019 жылы атаулы әлеуметтік көмек алушылардың саны 207,5 мың адамға жоспарланып, атаулы әлеуметтік көмек бойынша қаржы қажеттілігі 13,6 миллиард теңге құрайтынын баяндады. Оның 50% көп балалары отбасыларға арналған. Мұнан соң Мінберге облыстық білім басқармасының басшысы Исатай Сағындықов, денсаулық сақтау басқармасының басшысы Мұхан Егізбаев, облыстық отбасы, балалар және жастар істері жөніндегі басқармасының басшысы Балмаржан Нарбековалар шығып салалар бойынша атқарылған жұмыстар барысында тоқталды. Саладағы жетістіктермен қатар шешімін табуды қажет ететін мәселелерді оңтайландыруда ұсыныс пікірлерін білдірді. Мәжіліс соңын облыс әкімінің сөзі қорытындылап, облыстағы көп балалы отбасылар туралы нақты ақпаратты дайындаудан бастап, оларға көрсетілетін мемлекеттік әлеуметтік көмек түрлері сынды барлық қолдауларды анықтауды тапсырды. Тапсырмаларының ішінде аймақ басшысы мемлекеттік тұрғын үй қорынан үй алуға көп балалы отбасылар тізімін анықтап, бірінші кезекте үй берілу бойынша ұсыныс енгізу жайында үміт қалдырған жоқ. Сонымен бірге аталған санаттағы аналардың қоғам көліктерде жеңілтілген бағамен жүру билеттерін енгізуді немесе тегін тасымалдауын заңға сәйкес қарастырып, тиісті ұсыныстар енгізуді де жауапты мекеме басшыларына жүктеді.